біз елге танымал азаматтарды ел ішіне шақырамыз. Елші бағдарламасы. Жалпы құймақ пісірудің қандай да бір құпиясы бар ма? Негізі бар. Олар ауыл аймақтағы мемлекеттік бағдарламалардың нәтижесімен танысады. Тұрған заттың бәрі осы 1380-ге кірді. Осындай бір бізге ұсақ боп көрінетін жұмыстан үлкен бизнес жасап отыр. Ақша кез келген жерден табуға болады. Бұл жолы ақын халықаралық шабыт фестивалінің лауреаты Сағыныш Намашамова Жетісу облысының Текелі қаласына барды. Осылай торт жасауға дайынбыз. Үйде отырған қыз-келіншектерге қорықпай бизнес бастаса болады. Барлығын жұмыс жасауға, ақша табуға шақырамын. Армысыздар, құрметті көрермен, бұл ел іші жобасы. Біз Жетісудың көрнекті қаласы Таубөктеріндегі Текеліге келдік, қалалықтардың тыныс-тіршілігімен танысатын боламыз. Текелі Жетісу облысындағы жалғыз моноқала, 1952 жылы құрылған. Халқының саны 31200 адам. Қалада 1706 шағын және орта кәсіпкерлік субъектісі тіркелген. Оның екеуі орта бизнес, 175-і шағын кәсіпорын, 1460-ы жеке кәсіпкер, 69-ы шаруа қожалығы. Бұл шағын қала болғандықтан бұнда арнайы грант алып, өзінің шағын кәсібін бастаған кәсіпкерлер біршама. Солардың біріне келдік, міне винтаж әйелдер киімін саудалайтын дүкен. Ішіне кіріп танысып көрейік. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіздер ме? Қалдарыңыз қалай? Жақсы. Динара Тастанбекова киім-кешек саудасымен айналысады. 2023 жылы 1.380.000 теңгелік қайтарымсыз грант иеленіп, оған киім-кешек дүкеніне арналған құрал-жабдықтар сатып алған. Жалпы осы кәсіпті бастауға сізге не түрткі болды? Осын бастар кезде сіз зерттеп көрдіңіз ба осы Текеліде нақты киім-кешек саудасы жақсы өтеді деген? Көзіңізді жеткізіп барып келдіңіз ба осы салаға? Иә, көзімді жеткізіп барып келдім. Иә, бізде себебі Текелі қаласында әйелдер киімі өте көп емес. Бір-екі магазин бар. Ол жерде енді әр кәсіпкер өзінің талғамына қарай алып келеді. Менің талғамым ол кісілердің магазиндеріне сәйкес келмейді. Сондықтан біз қорықпай өзіміздің магазинімізді аштық. Тұтынушыларым, Құдайға шүкір, өте көп қазір. Тұрақты бар. Тұрақты клиенттеріміз өте көп. Инстаграм парақшасынан көріп тұрып келеді. Негізінде бұл бизнесқа келген бір себебім бар. Бұрында мен декретада отырған кезде өзім ақындап паста көргем. Бір пакеттен жаңағындай алып келіп, өзімнің таныстарыма бірінші сөйтіп предлагать етіп бастадық бәрін. Содан сатып алушылар бізде көбейді. Сіз қайтарымсыз грант алдым дедіңіз. Жалпы осы грантты алу қаншалықты қолжетімді, әуре сарсаң көп деп жатады кейбіреулер, бір арызданып жатады осы бір қиын алу деп. Сіз сондай қиыншылық көрген жоқсыз ба? Негізі ондай қатты қиыншылық біз көрмедік. Себебі бәрі порталда, үйде, компьютер арқылы, бәрі ноутбукпен ақ бәрін жасадық. Порталға тіркелдім, тестқа дайындалдым, тестқа жауап бердім, сол жерде тесттан өткеннен кейін сертификат алдық. Сертификаттан кейін уже бизнес-планды сол жерде құрып, жүктеп, сол портал бойынша бәрі үйде оңай ешқаяққа барып, ондай қатты қиыншылық, есіктерге жүгіріп, ондай болмады, бәрі үйде. Негізінде айтарым, үйде отырған қыз-келіншектерге қорықпай бизнес бастаса болады. Жалпы сол сомаңыз қалай жетті сізге? Нені алдыңыз? Жеткілікті ма жалпы? Жеткілікті, иә, бәрін алып үлгердік, осы оборудованиені бәрін алдық. Мынандай манекендер тұрды, сыртта тұрғандай тағы да манекендеріміз бар. Мына ресепшн, раздевалка, айна тұрған заттың бәрі осы 1380-ге кірді. Осы істің басы қасында өзіңіз жүресіз ба, әлде тағы бір қасыңызда көмекшілер бар ма? Қазіргі таңда әлі көмекшілерім жоқ, қазір өзім жүрмін. Сатушымын, өзім кассирмін, бәрін өзім алып келіп, өзім жүрем бәріне. Енді қазір бұйыртып, мемлекет бізге қазір осындай бір көмек берейін деп тұр, адам алсақ болады. Жұмыспен қамту жағынан бізге көмек көрсетеді аға осы. Бізге әртүрлі адам кіреді ғой енді. Ол кісілер кірген беттен бастап уже білеміз бұл кісілерге қандай киім қажет екенін. Соны алып шығып көрсетеміз, міне варианттар, осындай варианттар бар деген сияқты.
Мысал, маған қандай вариант сынар едіңіз? Сізге жасап көрейік? Сізге енді бізде мынандай әдемі, сіз өзіңіз шашыңыз қара, сізге осындай қызылғы түстерді ашады. Аха, осындай көйлектер ашады. Бұның ұзындығы да миди длина болады сізге. Бұны каблукпен де, каблуксыз да киіп, тойға да киіп барсаңыз болады. Күнделіктіге де жайтабанмен кие берсеңіз болады. Әдемі ашатын көйлек түсі керемет. Ал сізге көп рахмет, маған арнайы уақыт бөлдіңіз. Ісіңіз табысты болсын. Рахмет. Біз енді келесі кәсіпкерге жол тартамыз. Рахмет. Сіздерге де рахмет. Жұмыстарыңыз. Жақсы, сау болыңыз. Сау болыңыздар. Жылдың 1 шілдесінен бастап Қазақстан Республикасында әлеуметтік кодекс іске қосылған. Осы кодекстің шеңберінде бастау бизнес жобасы іске асырылады. Бұл бастау бизнес жобасы кәсіпкерлік негіздеріне оқытатын арнайы жоба. Текелі қаласы бойынша да осы бастау бизнес жобасына оқыту ұйымдастырылып жатыр. Былтырғы жылы 112 адам оқып, 14 адам қайтарымсыз гранттар алып шықты. Биылғы жылға Текелі қаласы бойынша 120 адам бастау бизнес жобасын оқиды, және 15 адам грант алады деп жоспарланған. Бүгінгі күнге 30 адам бастау бизнес жобасын аяқтады, 8 адам қайтарымсыз гранттарды алды. Келесі нысанымыз торт пісіретін кондитерлік орын. Ішіне кірейік. Сәлеметсіздерме? Сәлеметсіздер. Біз Текелінің шағын кәсіпкерлігінің барысымен танысып жүрген топ, елші бағдарламасы. Сіздердің жұмыс процесімен танысақ, өздеріңізбен танысақ. Менің есімім Сағыныш, сіздің? Менің есімім Елнұра, осы кішігірім кафеня Елі тәттілерінің есімін, осы Текелі қаласының келіні боламын. Елнұр Көшербаева, кондитерлік өнімдер жасап сатады. 2021 жылы 583 400 теңгелік қайтарымсыз грант иеленіп, оған торт жасауға арналған құрал жабдықтар сатып алған. Мына жерде тұрып қалмай, әңгімемізді шайдың үстінде жалғастырайық. Жақсы. Тұрыңыз отырыңыз, қазір мен сізге шайдан берем жақсылап. Өте әдемі. Әдемі, шайдың үстінде әңгімемізді жалғастырайық. Сүйтейік, иә. Ал енді әңгімемізді бастайық. Сонымен сіз үйден бастадыңыз, кейін мемлекеттік бағдарламаға қатыстыңыз. Қалай қатыстыңыз, қалай алдыңыз, соның бізге жолдарын баяндап берсеңіз. Негізі, үшінші ұлымды босанғаннан кейін декреттік демалыста басталған кәсіп бұл. Біраз жыл үйде отырып жұмыс жасап жүрдім. Ақырындап, бірден, екіден клиенттер келе бастады. Содан бағдарламаға қатысуға өзіңіз хабарландыру естідіңіз, қалай білдіңіз? Мен Инстаграм желісі арқылы көріп қалдым. Бұл бағдарламаны ең бірінші естіген кезде кішкене барғанға бір шет қорқақтадым. Бере ма, бермей ма, рас нәрсе ма, еле өтіріп дүние ма бұл деп шынымен де қорқтым енді басында. Бірақ та барып көргеннен кейін ешқандай таныстың да, бізде айтамыз ғой, таныс керек деп кез келген жерде ешқандай таныссыздық. Бардым, документімді тапсырдым, барлық құжаттарымды солай алдым. Яғни құжатыңыз түгел болса, бизнес жоспарыңыз дұрыс болса, бағдарламаға қатысып. Осы жерде бизнес жоспарды қалай жазу керек, қандай реттікпен жазу керек, барлығын бізге үйретті, көрсетті. Мысал ретінде басқа да бизнес жоспарларды бізге берді. Сол арқылы толық бизнес жоспарды өзім жазып шығып, қорғадым. Бірнеше комиссия мүшесі болды, сол жерде 7-8 адам отырды. Сұрақтар қойды, айтыр, отып кеттім сөйтіп. 583 мың теңге алдым. Ол 583 мың теңгеге мен холодильник алдым, духовка алдым, сосын блендер алдым. Яғни ісіңізді бастағанға керек құрал жабдықтар алдыңыз, е? Бірінші
бастамасына маған жеткілікті болды. Қазір Аллаға шүкір, күніге енді жоқ дегенде 4-5 заказымыз бар. Ол заказдан бөлек күнделікті мына витринаны толтырып отырамыз осылай. Қасымда көрмекшім бар. Сіздің енді мына дәмді тортыңызды жеп отырып, менің де үйренгім келіп кетті шыны керек. Осы бірлесіп бір торттың әрлеуін ба, бірге жасасақ қалай болады? Әрине, үйретейін. Мастер-класс алайын сізден. Давайте. Осылай торт жасауға дайынбыз. Қазір кәсіпкер қанымен бірге тортты бірге дайындайтын боламыз. Мінеке келді тортыңыз. Дайын болсаңыз, мінеке заттарымды ақырында мен сізге шетінен әкеліп көрсетейін. Қазір таныстырамын. Бұның барлығын грантта ұтып алған, қаражатқа алған құралдарыңыз, барлығы. Сол пешіммен пісірдім. Қанеке, секеміз бірге қазір дайындайық. Бетіне тағы да крем жағай. Сіз тағы да мұнан... Мен жасап көрейін де. Түзетіп көріңіз. Қолымның енді... Ақымдан ақырын айналдыра отырып, асықпай ақырын айналдыра отырып. Кішкене қорқақта батылсыз жасағаннан кейін ба? Қорқпай? Болмай жатырқап. Сізге берейін қолымыз. Арғарай әрдеп жүрмесін. Жерде сол кішкене қыздардың қиналатыны, енді жасап жүрген қыздардың қиналатыны осы сыртын тегістеуі сол кішкене қиында болып жатып, жұмыс жасаймын деген адам ақша кез келген жерден табуға болады. Ең соңында соңғы штрихті бітіп ақырынан сеу жереміз. Бір нәсіктік беріп тұрған сияқты бетіне. Әдем болып шыға келді торт. Жалпы қыз келіншектердің бір қорқпай кірісетін саласы сияқты менің ойымша. Әрине, барлығын жұмыс жасауға, ақша табуға шақырамын. Кәсібіңізге табыс тілеймін. Рахмет, үлкен. Тапсырыстарыңыз мол болсын. Әумен, рахмет. Еңбегіңіз жемісті болсын. Біз енді келесі нысанға жол тартайық. Рахмет, сіздерге көп-көп. Сіздерге де тек қана жақсылық тілеймін. Амандықта кездесе берейік. Көп рахмет. Сіретін бір шағын орын бар екен, мемлекеттік қолдау алды деп естідік. Кәсіпкердің жұмысы қалай жүріп жатыр екен, сөйлесіп көрейік. Сәлеметсіз бе! Нұрдана Мақсұт, құймақ пісіріп сатады. 2023 жылы 1,380,000 теңгелік қайтарымсыз грант иеленіп, оған құймақ пісіруге арналған құрал жабдықтар сатып алған. Толығырақ сыртта сөйлессек деп шештік. Сонымен шаруаңыз қалай жүріп жатыр? Жақсы, шүкір. Күнделікті таңертең келем, кешкісін қайтам. Балашағымның есімесі, үкіметтен грант былтыр алғам. Былтыр ашылды ма? Көп көмегі болды маған. Иә, былтырдан бастап алып, бұрыны бір жыл болды бастап жатқаныма. Жалпы құймақты жақсы жейді ма текеліктер? Жақсы алады, иә. Жақсы алады, иә. Осы грантқа қатысу туралы ой қалай келді сізге? Неге осыны ашуға қорықпай қалай бел байладыңыз? Мен бұл бастағаным, мен де жұмыссыз болдым да, жолдасым қайтыс болған, үш балам бар. Сонымен не істеу керек деген ой болды да, осыны істеген келді, бізде текелді жоқ бұл. Бірінші рет болып, мен ашып отырым. Сіз бірінші ашып отырсыз ба? Керемет екен оны. Бірінші рет ашып, сонымен кішкене қаражат жағдайы керек болды. Сосын жұмыспен қамтуға барып, грантқа өтініш беріп, сонымен айтып, Аллаға шүкір алдым, жұмысымды бастап отырмын қазір. Бұны ең алғаш бастағанда мен үйде пісірдім, мен грант алмай тұрған кезде. Үйден жасап, заказбен ғана істеп жүргем. Негізі ол қаражатының мұңғай келмеді. Сонымен грантқа тапсырып, оны алып, түскеден ғана істеп жүргем. Өйткені балаларым кішкентей болды да, егіз болды. Бір жарым жасар болды. Солар түскеден қызым қарайды, түскеден ашам, түстімен үйге барам мен. Жұмысым солай жасадым. Әзірде сол, балаларым енді екіден асып, үшке таяп бара жатыр. Садеткен кішкене-кішкене үйреніп жатыр. Соның өзінде қазір түске дейін істеймін. Қызым қарайды, қызым 5-сынып оқиды.
Одан мен өзім барайын балаларымда. Солай жұмысымды жүргізіп жатырмын. Жеке кәсіптің қолайлығы сол деп тұрсыз ғой. Иә, жеке кәсіп өз уақытыңызды ретке аласыз, өзіңізбен өзіңіз боласыз. Жақсы негізі. Жолдасы қайтыс болғаннан кейін негізі көп жас келіншектер өте қиналады, жаңағы ары қарай өмір сүру, бала шағаны асырау деген сияқты. Жалғыз өзіне жүк түскеннен кейін бір қиналып жатады. Сол тұрғыда сіздің өміріңіз былайша айтқанда үлгі деп айтуға болады. Сондай жас аналарға қандай кеңес айтар едіңіз? Ештеңеге мойымау керек, тек алға жүру керек. Бастысы денсаулық болса, егер жұмыс жасауға ниет болса істеуге болады. Талпыну керек алдыға. Қиыншылықтар болды менде, болмады емес. Бір жылдай жұмыссыз отырдым. Не істеу керек, не жасау керек, мен көбінде үйде отырған анамын да жаңа жұмысқа шықпағам. Осыны ойыма келді, осы жұмысты бастауға ниет жасадым. Талпындым, жүгірдім, поварлықты оқыдым, содан кейін барып жаңағы сертификатын алдым, одан кейін сол грантқа барып, жұмыспен қамтуға барып, солай өзімнің жұмысымды қорғап жаңағы нәтижесін алдым, иә. Қазір шүкір жақсы. Тек елге келіп жа киім де сатып көрдім, торт пісіріп көрдім. Енді сізбен бірге құймақ пісіріп көрсек? Жарайды, жүріңіз. Мен қазынан аз дайындап жатырмын да. Негізі біз бұны сатқан кезде жаңағы көп-көптен жасаймыз. Бір 5 килограммды, 6 килограммдап мөлшерлеп жасаймыз бұны. Қазір біреуін мен құйып көрсем болатын шығар, е? Құйып көріңіз. Мен құйып көрейін. Құсап көріңіз. Құның шамамен. Осындай толтырып аламыз ғой, е? Толтырып алайық. Сосын. Жайық. Және бәрін толтырдық. Дұрыс шыққан сияқты, е? Дұрыс жақсы жасадыңыз. Құймақ пісірудің қандай да бір құпиясы бар ма? Негізі бар. Айтпайсыз ба оны? Көңілді істесеңіз жақсы шығады, көңілсіз істеп қалған кездер дұрыс болмай қалады. Қазір құймақтың қанша түрін шығарасыз? Жалпы бір ақ түрін пісіресіз ба? Қазір бір түрін ғана сатам, килограммдап, үштіктеп қана сатам. Килограммы 1000 теңге, солай бір 10-15 сатам. 10-15 килограмм сатасыз, аха, осы. Қазір кішкене клиент жинап алдым, жақсы. Мен бастағанмын ғой қазір. Тұрақты тұтынушыларыңыз бар ма? Иә, үйреніп алды, звондап заказ береді, солай алады. Табысы, жалпы табысы деп айтуға тұра ма? Келе ма ол? Табыс табуға болады, тұрақты істеп жаңағы өзіңізге көмекші алып жасасаңыз негізі пайдасы көп. Мен қазір жетісе алмай қаламын жалғыз өзім. Өйткені үйге, бала шағама, мында жұмысқа солай уақыт жеткізе алмай қаламын шыны керек. Міне аздаған уақыттың ішінде Нұрдана 30-ға жуық құймақты құйып үлгерді, қазір сатуға шығарады. Біз енді сізбен қоштасамыз, ісіңізге сәттілік тілейміз, ары қарай сапарымыз жалғастырсақ, табысты болыңыз. Рахмет. жылдарға арналған кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жоба аясында халықтың әлеуметтік осал топтарына жататын азаматтарға жаңа бизнес идеяларды іске асыру үшін 400 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде 9100-ден астам қайтарымсыз грант берілді. Оның 6000-нан астамын ауыл тұрғындары иеленді. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіздер. Бүгін елші жобасы Текелі қаласын аралап, осы шағын кәсіпкерлікті мемлекеттік бағдарламаның арқасында бастап жатқан кәсіпкерлерге келіп, әңгімелесіп жатырмыз. Бүгін сізге келдік. Менің есімім Сағыныш. Сіз таныса кетсек? Менің есімім Анастасия. Анастасия Демченко. Мерекелік сыйлықтар жасаумен айналысады. 2021 жылы 583.400 теңгелік қайтарымсыз грант иеленіп, оған мерекелік сыйлықтар жасауға арналған құрал-жабдықтар сатып алған. Мемлекеттік грантты алу туралы ой қалай келді сізге? Мансап орталығы осы бір қызды звондайды. Осындай программада бізде бар, желание бар ма сізде, келіңіз, бізде бәріне объяснять екеміз. И мен сосын мансап орталығы келдім. И маған да бәріне түсіндіріп берді сізге, иә, толыққанды. Иә, иә. И мен потом просто құжат жинадыңыз, ондай қиындық болған жоқ па? Құжат өткізуде бір жүгіріс, сапырылыс деген сияқты болған жоқ па? Онлайн тапсырдыңыз ба? Мансап орталығы вообще өте жақсы адамда жұмыс істейді.
А сіз жаңағы гранттың ақшасына не сатып алдыңыз сонда бұл жерде дүкен ашқан кезде? Бұл жерде инструмент, инвентарь, формасы, молты бәріне осы ақшаны алдым. Қажет деп алдыңыз, иә? Иә. Мұнда көбірек қандай тапсырыстар түседі сіздерге? Тойларға да. Тойларға, иә, негізі. Осындай бір бізге ұсақ боп көрінетін жұмыстан үлкен бизнес жасап отыр Анастасия ханым. Сіздің еңбегіңіз жемісті болсын, тойлар көп болсын, тапсырыстар көп түссін. Ой, рахмет. Тілектеспіз сізге. Енді бұл бағдарламалардың барлығы әрине азаматтардың, жұмыссыз азаматтардың табыстарын арттыруға бағытталған. Олардың тұрақты жұмыс орындарына орналастыруға мүмкіндік болмаған жағдайда әр азамат өз кәсібін ашып, өзінің жұмысын дөңгелетіп, және басқа жұмыссыз азаматтарға жаңа жұмыс орындарын құруға мүмкіндік береді. Және әрине өңірде жұмыссыздықты азайтуға үлкен ықпалын тигізеді. Бүгінгі күнге облыс бойынша жұмыссыздық деңгейі 4,8% құрайды. Текел қаласының Горняцкий шағын ауданында жаңадан ашылған медициналық пункт бар екен. Сол медпункттың жұмысымен танысуға келдік. Медициналық қосын мемлекеттік бағдарлама бойынша салынып, 2023 жылы қолданысқа берілген. Жобаның құны 50 миллион теңге. Бұрын енді осы шағын ауданның халқы қай жаққа барды? Бұл медициналық пункт жоқ кезде? Бұл медициналық пункт жоқ кезде бізде амбулатория бар. Осыдан 7-8 километр алыста тұрады. Адамдарға кішкене қиындықтар болды қыс кездерінде. А қазір осы жерге келеді, қаралады. Бұл жерде медициналық жабдықтармен толықтай жабдықталған барлық қажетті қызметтер көрсетілінеді бұл жерде. Ем қабылдау бөлмесі. Ем қабылдау бөлмесі бұл жақта. Сәлеметсіздер ме? Бір дәрігер, бір медсестра жұмыс жасайды. Дәрігер келген кезде бір медсестра көмекші ретінде тағы да келіп көмектеседі. Системалар жасалынады. Күндізгі стационар осындай бір төсек? Күндізгі стационарға бір төсек, аптасына бір екі адамға ашылынады. Айына бір 4 адам, 5 адам күндізгі стационарлы ем алады. Мына жақта егу бөлмесі. Бізде 71 бала қамтылған. Жасына сай екпелерді осы жақта егу бөлмесінде алынады. Бүгінге балалар бағана келіп кетті приемға. Бұл енді блокты, модульді кешеннен тұрғызылған ғой. Yeah. Оның енді жағдай жалпы қолайлы ма, жылуы қалай қыста? Қыста жылы, тоқпен жылайды бұл жерде. Олай болса халықпен тілдесіп көрейік. Сәлеметсіз бе? Сіз мына емханаға қаралуға келіп отырсыз ғой, иә? Осы ауданның, осы шағын ауданның тұрғынысыз ба? Иә. Өзіңіз айта кетсеңіз, енді қолайлы ма бұл? Бізге мына блоктың орналастырып бергеніне бізге ыңғайлы болып кетті ғой. Негізінде осы жерде мына алысқа бармай ақ бұрын ана бірінші кордонға барып или ана неге кристалл больницаға бармаймыз, енді мына жерде осы барлық емді ала аламыз. Ал енді ауырмаңыз, сіздерге арнайы мемлекеттің қолайлы болсын деп салған осы бір мекемесі бұдан былай да осы жерге тұрақты келіп емдеріңізді алып тұрасыздар деп ойлаймын. Бүгін біз ел іші жобасында Жетісудағы Текелі қаласының тыныс тіршілігімен таныстық. Мемлекеттік бағдарламалардың арқасында өз жеке ісін ашып, кәсібін дөңгелентіп отырған азаматтармен сұхбат құрдық. Тәтті торттардың, құймақтың қалай пісірілетініне куә болдық. Киім сататын, той бизнесіне арналған дүкендердің жұмысын көрдік. Ендігі кезекте ел іші жобасында сіздің мекенде кездескенше сау саламат болыңыздар.